Достар, міне, Ұланбектің цехына келдік. Бұның ішінде не бар қазір? ХДФ поролон. Мынау 1 миллион теңге шамасында тапсырыс берді. Бұл да орындық бар. Бұл да орындық, иә, барлық орындық. Тігістің түзу түсуіне және кройдың дұрыс болуына, бәріне мен өзім жауап беремін. Бұл өзіміз қолдан қанша уақытымызды беріп жұмыс жасаймыз осыған. Арт жағы мынандай сармен, мына жерде эко кожа. Мысалы, мынау Астана, Астана. Жұлдызай. Жұлдызай деген кісі кетіп бара жатыр екен. Жалпы өзім 2012 жылы мектеп бітіріп, Алматыға оқуға түскен болатынмын. Суретке түсуге вообще қатып кетеді екен ғой мынау. Әдемі ғой. Бұл жерде тек қана осы Артиконың өнімдері ғана, иә? Иә, бұл жер только Артикон өнімдері. Сапасының бәрі жақсы, иә, өзіміз шығарып, осы модельді өзіміз жасаймыз. Мен қалтамда қаражат бар. Ұлеке. 4 миллион теңгесіне товар алады, 1 миллион теңгесі біздің дилерлікті алған үшін. Адем 1 сауда орталығының үшінші қабатына көтерілетін болсаңыз, Артико фурнитура.